Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Бастаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Бақты сүйтіп түзіледі біздің қыралдың әрбір арқа ерлеріне, әр нәсілге өз қиын жолын өтпеге бұйырады. Ноғай районында Рамазан Жұмакуловты білмеген, оны танымаған, я естіген адамдар жоқта боларлар. Оның несіліне афган қауғасының отында болмаға бұйырды. Орта мектепті яңы құтылған яс адамды қызмет қылмаға Афганистанға іберділер. Бұйылар ақында ол хабарламаға артық сүймейді. Соғыслар ауыр яралы болғаны, жолдасларын жойғаны ақында ескерулер Рамазанға бүгінде қиын берілді. Рамазан, мұне Ноғай арасында, біздің район арасында сен танымайтын разворлар, енді тарихшы, домбырашы, қайдам көпілердің бойында балаларды спортқа тартып келген адам боласың, ама сенің қызмет қылу шағыңды көптер білмейді анда ворлар. Соның ақын айтсаң кен, сен өзің үйкін халқы ауылынансың, ауылдасымсың, балалығында мында озған, ясын етіп қызмет қылма заман кенде, службаға барма дегенде, сөйтіп яшау тұзылды сені со заманда қауға баратан ерге ерділер Афганистанға. Соның ақын айтсаң кен, қалай болды тұзылдылар? 1981 жылда мен қойдағылығы деп танимын, Кашарада. Былайда Пабразный деп барды, сонда военком келді де повестка беріп кетті. Багиров деп бар еді. Ағам сол жерде Мырзабек сол повесткада алып та келді де берендігі таяқты Солтанға дейді, бебемге. Сен кеттің ендігі службаға дейді. Сөйтіп кеттім аш службаға 5 октябрьде. Ростовский областта Каменшахтинскийде карантин үш ай. Декабрьге шейін. Декабрьде ұштық Афганистанға, Кандагарға, провинция Кандагар. Сонда переселный пунктта бізді Жумаев Эдик ерінде енетіліп осын, сол зам командир развод еді, десантта штурмовый батальон. Ну, бізім сол недін командир разводады өтірген заманда, өлген заманда. Науы сон орын, ну, исполняющий обязанности командир развод еді. Сол келіп бізді Мұрат екеумізді, Мартикті, Мұхарби Хубиев, Жұмакулов Мұрат, вот, ода дүниеден кешкен, Аллахтың ерінде енетіліп осын. Бізді алып өзіне батальонға кетті. Өзінің взводына, несіне. Сөйтіп служить етіп басладық аш. Бірге, ну, Эдикте өлді, Шыков Яслар қалды аш, Аллах ерінде енеттесін. Сөйтіп сол Кандагарда десантный штурмовый батальонда служить етті. Достық деген аңламлар қайдам шынты деп ойланып қарасаң, кішкене бала болып кеткесі деп айтпа ма? Ол заман 18 жасына барлатан еді. Ашы. Мұны сол заманда аңлап басылған болсын, достен ер адамға дей болмай деп, достық затта белгіленеді. Достық десең, мына кішкене баламен бірге деп өсіп келген балаларымдан деп жоқ болып болмайды екен. Олардың хот міне өзің бір анадан бір атадан туғандай болып, сонарма міне бүгінде бұл жерде сөйтіп жашаймыз аше. Кішкене заманда міне біздің орам, икон орам балалар көп еді. Вот. О заманда қай еді? Біз кішкене заманда біраз мына қоралар, нелер ондай икон құрымдар нелер жоқ еді. Онасын салып бастадылар аше. Қайдан бір үйде асылса сонда бар жиылып, сонда шетәнек. Басқа үйде болса бір зат ару зат болса сонда жиылып шетәнек. Үшін бір не еді? Ортақ еді көтер затты. Сөйтіп өстік. Сөйледі, Аллаға шүкір, расамыз, жиыламыз. Міне озып кетті, дүниенің туған күнім болды, жиылдылар, келділер, көтерімізде поздравить еттілер, келіп отырып нетіп кеттілер ясыларымыз. Бір кесеклері де ше, жоқ уже зей дейсіңдер. Бір кесек заман кеткен, уже икон 65-тен еді, неткенлерім, жолдасыларым, нелерім сона дей. Міне сол орам, міне сіз айтатан орам, онда мен ойланамын, міне біздің ауылымыз көтерді бір әлемет ауыл, көп милләтлер яшайды. Бөтенде міне төмен бетті алып қаранда хан хабледіңіз, онда бөтінде сіздің орамыңыз. Онда Абаза да бар, онда Шеркеш те бар, Ноғай да бар, басқа милләтлер де бар. Сөйтіп айтқанда халықтар ара айқаслар Ноғай арасында, Ноғай халқы.
басқа мүлдетлерме қадей досылық айқасыларман белгіледі. Қайтып ойланасын. Міне, біздің халқымыз, мен өзім ойланатағанымша, бар сенде құшағын еятан халқты ойланамын. Бар ма екен сол қалай ойланасын? Ну, мен маға десең, Шеркеш болсын, Абаза болсын, Қарашай болсын, ноғай бір басқалығын мен көрмеймін, например. Міне, біздің орамда бізге чуждейтіп еді, Шеркеше сөйленетін еді, құртқалар әлер Шеркеше сөйлейтін еділер. Қайдам ноғайша да сөйлейтін еділер. Вот бізде орамымызда мына солай жолдаслықты неді білдірген болып бізге бас деп тайыруна жіп деп сол танцевальный ашып көтеремізді жиып менен иконер де бар еді ағаларым нелерім вот ойнатып басылады барабан соғып нетіп қайдан дауыл онан сол бір группа етіп атқа дейді ну китайға азамат сол алды онасын ол қатиясы дедік енесі міне школға не бара жатырсақ қайдан етігіміз алдын ұр керізді етіктер ерге етәнек качтың дүкенде сатылатын еді бір батпақ не бір ана солдаттарды етіп бізді бір енді бір кірзат көрсе үйге бақырлап үйге қуып барып тазалап шауып келіп көрістіп сөйтіп кетеді әнек бір жерде сылап қайдан ұрың деткесмей не деп сөйтіп бір мына икон яслар үн сөйтіп мына қорқатан екен ағаларымыздай бол ошы тоға қатеді қайдан мына жолдасылыққа неге ана бір бірімізге қатеріміз қалмасын ана деп қозаттарға үйреткен ашуда яз қатқа қани ару өкінші кетті ше егіт яс еді онда бір хабары керек болса айтайын бір міне сен Шеркеш дейсің не дейсің атқа деп не айтқанымызды Китаев кім бар еді ол мен ақаммын двойродный боладылар гузель оның үшін аты ну абасы сүйіп атаған атука деп вот армияға кетіп жатырған замада атука кита азамат кішкене бала болған екен сол заманда нашы мен армияға кетіп жатырмын мен деп көтереді екен деп жүр мынау менің орнымға атука болып қалсын деп сөйтіп қалдырып мен атқа соның үшін момын дейтін еді ананың өзінің атын қалдырып кеткен сөйтіп мына китаев ахмет не деп бар мұнар қардаш болады ол сонарына қалары бар еді ол бір атука еді мынауы екінші атука еді ше жазғы ерленде енеті болсын ше сөйтіп туған жұртқа қайтқанында рамазан жұмакулов ауыл балаларын жиып спортқа тартып басылайды а оннан алдын ол өзі ушу күнтуар спорт түрлісіне Ауышта қаласында үйреніп келеді. Міне мен Рамазан сұрам келеді. Сен қызмет қылып келгенде, ондан сонда біраз заман кеткен заманда, міне өзің міне айтып өзің икон адамдардың басылары бар деп. Сен де өзің өсіп келе жатқан балаларыңмен карлеп басыласың. Спорт яқтан карлеп басыласың. Сол заманда міне 90-шы жылдарда бар затты да үйрендірмеге, өстірмеге, күш күтте келеді, қаруда келеді. Сол спортпен не затпен карлеп басыладың? Мен білемін сіз Мұрат Хаджимен бірге оқытып та басыладыңыз. Сол ма? Сол уақыт ақында айтсаңыз екен 90-шы жылдарды көремін. Аша бізде міне сөйтіп воспитывать еткенімізде міне иконерге тыңлап вот сол бір как-то бір орысша айтқан заман традиция болып қалған еді келгенмен ашана білген затыңды қайдан неді деп қалдырғың келеді де содан сен бір есімге сөйтіп келді аше міне мұрат ажы мен де білгенімді балаларға берсем екен деді арабша оқытпа нетпе құранды неді соны ойландық та ашы давай деп мен спорт жағына кетейін сен құранды сөйтіп бірге қосылысып ана жерде садик бар еді соны жасап нетіп вообще көп адамдар түзетпе нетпе помат еттілер өзіміздің адамдарымыз ұнарды сөйтіп салып тренировать еттік вообще менде көп жылдар армияда болсын неде болсын бірге сегіз жылдар заниматься еткенмен сол боевое искусство ушу сол сонарды құры олды да біз онда мына ноғайдың әдеті сонарды жиятын ек қайдан әдет жол не сондай заттарды да үйретеді ну білгенімізше білмегенімізді қартлардан нелерден мажит бар еді қасымда абқайар бар еді үлкен қартлар ше сонардан келіп сұрайтын ек міне бүгінде бұл жерде бір деп әдет беттен жол беттен бір аңламаған затыңды міне юсупты танисыз жұмағұл әжді түссек
Мына мунит болма керек, Рамазан мына мунит болма керек. Нан жолу надай, нан жолу надай. Мына булай да дебетиксиз десе, вот уже эсиңде калат, соны затты үйдө де мына балдарга нелерге Алла үзү сыйласын. Үйрөтпөн этпеш алсамбыз ашы. Со мына алдын эртеден келе таган өзү хан кабиле деген үчүн биздин адет жол бир аз мына ногайдыкынан да шеркешкинен бир аз башка болгон экен. Бир теректин астында сатлар нелер бар эди. Шабдал зат өсөттөн эди. Onun aslında kırsanız satka bakırsanız birbiriniz ben anda kureşko tövelesko yok ne deyip son dizatlar da var edin. Son dizatlar da korup alğaman aşı. Ramazan, mene bana da ayıtı bozduk 90'lı yıllarda mene halka kızıksın o, halkın tarihinden kızıksın o, madaniyatın örlendiri o, baslanan, bizde ne, kötürülüp baslanan halkımız. Osu zamanda yamaçılık organizasyonu tüzülötler, birlik tüzülötlendi. Sen birinçilerin sanında домбырады қолыңа алып, бұрынғы, ноғай, айтулы, ерауларын, ерларын ерлап басыласын. Қайдан келгенді бұз затсаға, қайдан тапқасын со ерларды, домбырады? Өсиет деп книга бар еді. Ашим Сикалиевтің. Вот сонда жазылған еді, со ерлар саулай, досымайда аз ауылдықы, қастухан. Вот, а домбырады айтайым, домбыра, мына чиста күтіне случайный болын зат. Дворец культурида ана асау ар биз мына Руслан ар нер бир коллектив эткен элдер. Сонда домбыра тур. Со асау айтты, нам бир ойнап карак сон бир эки нелер чыгардым. Нам ма берт дей берди. Сонда мен өзүм ойнап жүрөм мен. Андан мындан тыңлап мен аңларша. Аңлар нелер Альбир Романов кеген эди. Альбир Романов айтам мен. Мына жерди кайтып бир таада бир жырлаш. Мына қарғадай сүйінішұлы қастухан не деп барды да со ноғайым деп соны ерлап оның записьлер бар еді соны артыңлап нетіп жүрмін ғой мен мне кажется любой адамға да үйренмей бола оның үйкен деп айтпа оқуы да жоқ оның үйкен а ноғай өнерлері ша міне қамшы дегенде не деген затларды оларды өрлендірмей шалысқаннан бірсіз оны айтсам анам үйреткен сөздерге Анам мына терді қайтып илеп қайтып нет мына тонны қайтып айтып айтылды. Сол затларды білетін еді. Атты қайтып үйретпей үйренеді шығып білетін еді. Мына емлік не сыласаң. Он деп айтылды, тан деп айтылды, тан деп білмеймін мен. Одан соң бір күн құртқаның қолында өскен кішкі өксіз бұл. Қарасылар оның нелері айесі. Вот. Енді сол дөрт өрме, ну үш өрме, дөрт өрме, бес өрме бар еді. Онан алты өрме Yalan örme de aytıladı ona. Dört örme. Son da örümler nelerde yürütetten et, korsetten et. Kayıp kayist et beyreğin. Şata de aytıladı mına yurtman ne de karıştırıp kurpuydu. Sonu karıştırıp ne de nağat aslayaksın, bir ekiş gün türeyak. O aşıyık, onun tüğün alayaksın de. Onasın de yukalana ne de salı izat yürütkün, anam yürütkün. O da ben son için aydatana, mına burun zamanda deydi, мына біздің тамара айтатын еді шабаз ауылында жүзім деп бір қысқа аяқлы болған соны айтатын еді тұқымын білмеймін соны тұқымы ұмытқанмын есен акаев дедім мен соны сонаға бізді кішкей балаларды қыз балаларды аналарымыз әкетіп беретін еді дейді сонда бізді көтерне қайдан білемін қызғылығы деп айтылады да о этика со қызғылығына қайдан білейім әдетке мына іс-ісілеуге қазан астырып нетіп сонда почти мына детский садикте болып дейді ертеңнен кешке сонда оқитын еді дейді ол үйрететін еді араб тілінде латин бір сонандай бір уникальный бір қысқа ақыл болған сонандай бізде школалар болған екен соны айтамын мен міне сөйлеген молодежьға основном бала кіммен тұрады анасымен анасымен анадан туған тіл деп айтылады да бала деген зат анадан көп затты алады ақадан есе не ақа затты ертеңде кетті құлығына кеште келді ана көтер затты да көріп анауын деп етейсің мынауын аяққа салайықсың мынауын деп етейсің құр анаман занимайсың сонан себеп бізде основном мына көтер сондай заттарды білмеге қыздар керек қыздар білмеу керек ну пішелер дейік сотым соны сонадай школлар нелер сондай болса екен бізде қай заман ене соны бір мұрадым бар айтпаға еркек адам қайдай жігіт те болсын қайдай қайдай көп затты да білетін да не де болсын көтере зат
Кайтпайсаң да, это уну айтпа керек. Ол ят сатту, сало көтере бишеден кыскай кылдың завист. Ол мен макамды айтып атан еді. Сонын себеп, мына биздин кызларды, асынын кызларды үйрөтпөй көтөр затка да. Мен айтып атырмын, анам атты да үйрөтпөй керек. Кайдан билейм, юен кайтып үйрөтөн. Көтөр затты билетен. Кайдан билгенди отқара. Әйелді біргесек яс боласыз. Ашы, алты яс боламыз біз. Ну, основной мына менеміз оны затларға тартылатан. А өзім анам мына тікпеге қой қоғышы, бұл мына шайды талым керек, мына не келетін еді дейді анам. Тік көдіру деп тігіліп қарап дейді ана қайтып, неді мына вышивка. Ну, ойша қарры елетті. Ені сонарын елер салуы көтірі үйретіттен, үйренітен елдер дейді мені. Отқара. Сонын сөйіп, ені сонды изаттар болса екен. Мені біз сонадан басласа екен. Ноғой білмей айтқа жоқ еркекті үй етік те күл етік те пше деген сотуым сонан себеп мен ойланамын бір сондай бір школаларда ашылса екен деп себебі молодежьға рамазан сен ар яқлы қызықсынуың болған адамсың ар заттан да міне сенімен хабарласпаға айлақты сен тыңламады әлі мен не десең сен бар заттан да көп зат білесің Кенеде соңғы заманларда сенің қызықсынуларыңда түрленеді, қосылады. Сен яңларда бізден оғай арасында бірінші кинода да соғылдың, фильм соғылды. Онда да сенің өзің актер кевінде өзіңді сынап қарадың. Сотың ма? Соның ақын айтсаң кен қалай болғанды, қалай сен өзіңді сынадыңды яраттың ма бұғылықты? Ажибек, ажиб, оғай шайтық айтамызды, интересный ажиб затбек, ару профессия. Ярады маға. Ана біреу актерский мастерство деп сонаға да біраз барып онымен да заниматься еттік онда өзінде бір философиясы бар ше вот онымен да біраз нетіп алдым интересоваться етіп үйренмеге оқымаға бір заманда да кештету ертедету деп қарасаң міне например міне сөйле сол ше айтайын бас деп сол неді кеді артурар найманов артур сол кинодың несі олар менде өзілері кішкене заманда тренироваться еткендер Кегенлер үйге сүйт-сүйт бір сөйлесе екенде звонит етті кеділер мынадай затымыз бар бір анау кастинг дейді де сөйле сонаға бір келіп бір қарата деді бардым соны біреу бронислав мында бізде қылуға өтеді неде черкескеде сол біреу адам яратты сценарияды алып нетіп оқып нетіп ну вроде бәрі болдытай көремін сөйле монтаж жасап барады бір екі озвучкалар дейтінік деп айтқан Үйренмеге бір заманда да кешту. Міне бүгінгі күнде мына темірші кузня деп айтайық. Ене сонында міне сөйле үйде деп құрып основы кузнечного дела деп. Оның мында үйде қарлаймын міне. Білмеймін сүйемін сондай заттарды қайдан білейін. Столярка, не, слесарка школда навығымыз қаған. Со школда оқитын заманда со бір сүйетін предметтерім со тұру деді Мұрат Тоқович үйреткен со затларды. Зат айтайым, үйренмеге қай заманда да кештету, ертедету. Міне бүгінде бұл жерде қайдан сүйемен андаймын затты үйренмеге, қайдан үйде әулетлерге де нелерге де айтып тұрамын мына затты біліңіз, мына затқа керек екен. Біргесектер мақтаға білмейлер. Сол затларды білмеге керек деп ойланамын бізде деп қарасаң ауылымызда бір қайдан білейін міне долай бар ана жерде сол мына темірші болып сондай заттар ашқан молодец заниматься етеді бізде дүкен сол не болмаса бір қырда зат егіледі малға аралады нетеді а деп мына орысша айтқан заманда ремесло деген зат жоқ сол затларды нелерді біраз болса екен деп те сүйемін Соңғы заманларда Рамазан Жамакулов өзін актер кевінде сынайды. Шынтылайына да, зегенлі адем ар яқлы зегенлі. Былтыр язлық яз айларында бізім республикамызда бірінші кере художестволы фильмнің соғылуы бажарылды. Рамазанға онда баз геройларын бірісін ойнамаға бұйырды. Кинодың дүниесі әлемет қызықлы, құжырлы, сықырлы болады. Рамазанның айтуына көре оға бек ярады, соғылу шағы тез, аңсыздан өтті. Сөйлігі заманда әйел фильмді әзірлеудің соңғы құлықлары бардырладылар. Ертен бір соң оның презентациясы тозуға қарарланады.
яңы қызықсыну Рамазан Жымакуловтың яшауында яңы тыныс болды. Ер егіт ел үшін туады дейді оғай. Елдің халқтың қарын шеккен. Керек заманда қолына сауыт садақ алып атланған ер адамдар ноғай ерінде бұрыннан жүреділер. Бұл ер кісілерге икон халқ ауылы еңде сүйген ер болады. Рамазан Жымакулов арияқлы өнерлі адем. Ол домбыра шалып, бұрынғы ноғай ерауларының ерларын ерласа, көңіл аулап адемлерді төгілеуіне ейса, өзі де рахатлық табады. Міне сосындай, әлемет адемлер яшайлар бізім арамызда. Бүгінлерде Рамазан Жымакулов 60 йыллық мерекесін белгілейді. Біз оға берік денсаулықты, көтеріңкі көңілді, қайсы ісінде де етімізлерді сағынамыз. Бали олдаслар, сонымен бізім бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылық тапқалыңыз.